Басқа да жаңалықтар. Халық банкі жинақтаушы зейнетақы қорының Қазақстан нарығында үздіксіз қызмет істеп келе жатқанына биыл 14 жыл. Бүгінде қор меншікті капитал көлемі жағынан басқа зейнетақы қорлары арасында көш бастап келеді. Ал салымшылардың қаржыларын сақтап көбейту үшін арнайы инвестициялық қоржындар қалыптастырған. Зейнетақы қорының осы жылдарда жеткен жетістіктері жайында Айгерім Мусина баяндайды. Халық банкі жинақтаушы зейнетақы қорының ағымдағы жылдың 1 наурызындағы мәліметтеріне сенсек, міндетті зейнетақы жарнасы бойынша салымшылар саны 2,127 миллион адамды құрайды. Бұл жинақтаушы зейнетақы жүйесіндегі салымдардың 27,9%. Салымшылардың зейнетақы жинақтары 915 миллиард теңгеден асқан. Бұл жинақтаушы зейнетақы жүйесіндегі салымдардың 33,4%. Қор салымшылардың есеп шоттарына аударылған инвестициялық табыс көзі 200 миллиард теңгені көрсетіп отыр. Зейнетақы төлемдерінің мөлшері 83 миллиард теңгеге жеткен. Ал қордың меншікті капиталы 31 миллиард теңгені құрап отыр. Қазір инфляцияның беріп отқан дәрежесі 200% көлемінде болса, біздің зейнетақы жинақтау қорының біздің салымшыларға берген табысы 400%-дан жоғары болып отыр. Бұл дегеніміз, біз екі есенің көлемінде инфляцияның көлемін басып отырмыз. Эксперт РА Қазақстан рейтинг агенттігі қордың сенімділік рейтингін өткен жылы ең жоғары сенімділік деңгейіне лайық деп таныған. Бұл бірінші ретте қор басшыларының жүргізген дұрыс инвестициялық стратегиясы мен салымшылардың көңілінен шыға білуі, дейді сарапшылар. Біз 2 жыл қатарынан Халық банкі жинақтаушы зейнетақы қорына рейтинг жасап келеміз. Бүгінгі күні қордың сапасы мен салымшыларға жасалған жағдайын A++ деңгейіне лайық деп бағалауға болады. Ал көрсетілетін қызмет сапасы толықтай салымшылардың оң бағасына ие. Бүгінгі күні қорда республика бойынша 18 филиал мен 194 сервистік бөлімшелері халыққа қызмет көрсетеді. Салымшыларымыз өздерінің есеп шоттарында жиналған зейнетақы қаржы көлемін ғаламтор Халық банкінің банкноттары немесе ұялы телефон арқылы бақылай алады. Айгерім Мусина, Болат Жұмабаев, Ұлттық арна.